Балаларыңызды құрметтеңіздер, және балаларыңызға жақсылық жасап үйретіңіздер, құрметтерді үйретіңіздер, және оларға әдепті үйретіп қойыңдар деді пайғамбар алейхиссалам. Балаларымызға әдепті үйретпей бұрып, өзіміз әдепті болуымыз керек. Балаларымызға әдептен бұрын өзіміз әдепті болсақ, және шариғатымызда білімнен бірінші әдеп тұрады, бауырлар. Әдептен кейін білім тұрады. Білімнен кейін тақуалық келеді. Тақуалықтан кейін амал басталады. Осылай өзінің дәрежелері бар да. Ол үшін әдеппен білім алуымыз, иншалла, бұл жалпы жол жорығы осылай басталады. Абу Хафс радиаллаху анху айтады: "Адин куллаху адаб." Жалпы дін әдептен тұрады дейді. Біреу сенен діндерің не нәрсеге шақырады сен десе, әдеп айт дейді. Менің дінім ұстанған ол әдепке шақырады. Лекулли уақытын адаб. Және әрбір уақыт әдептен тұрады дейді. Яғни уақытында әдебі бар екен. Уалекулли халін адаб. Әрбір кезеңімізде, көшеде жүрмейік, үйде болмайық, жұмыста болмайық, әрбір кезеңнің әдебі бар дейді. Уалекулли мақам адабын. Және әрбір лауазымның, әрбір дәреженің, жетістіктің әдебі бар дейді. Фаман лайзибал адаб балаға маблағ рижал. Кімде кім осы әдепті ұстанатын болса, жаңағы уақыттардың бәрінде кезең-кезеңімен әдеппен жүретін болса, ол адам адамдық кемелдікке жетеді дейді. Адамдық кемел деген толыққанды Алланың біздің бойымыздан көргісі келген толық бейнеміз біздің. Адамдық бейнеміз. Сол адамдық бейнеміз кемелдікке жетеді екен. Қашан? Егер жаңа айтылған мәселелерде әдеппен жүрсек, біздің бойымызда әдеп табылатын болса. Кімде кім әдептен жүрдай болса, әдепсіз адам болса, онда ол адам өзінің ойлағанынан да алыста болады Алла Тағаладан дейді. Кейде ойлаймыз ғой, Алланың сүйікті адамы болғым келеді, менің дәрежем Алланың алдында бар ғой енді деп есептейміз ғой. Әрине, солай ойлаймыз, солай болуын нәсіп етсін иншалла. Бірақ әдепсіз адам өзін ойлағаннан да алыс жақтан көреді дейді. Яғни өзін қаншалықты мен сондай жақсы шығармын деп ойласа да, бірақ егер әдепсіз адам болса, онда ол Алла субхана ва тағаладан алыстағы адам дейді. Және әдепсіз адамның осы амалдар қабыл болып жатқан шығар дегеннің мәселесінде де ол адам қателеседі дейді. Демек амалдарымыз қабыл болудың басында да не болу керек екен, бауырлар? Әдеп деген болу керек екен. Енді мына шейх кітаптың барысы бойынша осы әдеп мәселесін Алла субхана ва тағалаға пенде әдеппен болу мәселесін бастады, тақырыбын Алла Тағаладан бастады. Бұдан кейін бірнеше тақырыбымыз бар осы әдепке қатысты. Әр нәрсенің өзінің әдебі бар. Енді Алла субхана ва тағалаға пендемен қарым қатынас әдебінен бұрын тағы бір екі мәселені келтіріпті. Абу Язид әл-Бастуми радиаллаху анху айтады: "Усифа ли абидун фақасату зияратаху." Бір кісі жайында менған бір адамды мақтады біреулер дейді. Пәленше деген ауылда осындай бір кісі бар, сондай ондай деп өте жақсы сипаттармен мені сол адамға баруымды қызықтырды дейді. Мына кісі өзі негізінде ғалым адам. Имам Бастуми радиаллаху анху. Білесіздер ме бұл кісі жайында? Бұл имам Бастуми радиаллаху анху, қысқа нұсқа айта салайын, түс көреді. Түс. Енді ғалым болған адам түс көрген. Түсінде бір шіркеуді көреді. Күніге сол түсті көре береді. Күніге ұйықтадым дегенше сол шіркеуді көре береді екен. Және оған сол шіркеуді айтады, сол шіркеуден ішінен Алланың бір несін деп айтайықшы, бір кереметті көрмейінше шықпайсың дейді. Бір оқиға болады саған, ғажаптанатын, сол көрмей тұрып шықпайсың дейді. Күніге сол түсті көре береді екен. Кейін бір күні барады сол іздеп, сол барайыншы сол шіркеуге деп. Сол шіркеуге барса, сол өздерінің жаңағы құлшылық қылатын күндері болып шығады, жаңағы насрани діндерінің. Олар жексенбі күнгі таңдаған, олардың өздерінің құлшылық қылатын үрдістері жексенбі күн болады.
сөйтіп жаңағы өздерінің діни рәсімдерін жаңағы жүргізетін сол кісі поп деп айтылады, сол бастамай тұрып алады. Кейін неге бастамайсыз, уақыт өтіп бара жатыр, енді келіп бастасаңыз, бәріміз түгел жиналдық қой деп халық айта бастайды да, келген кісілер. Сөзі жаңағы кісі айтады, араларында Мұхаммедтің бір адамы келіп тұр дейді. Ол шығып кетпейінше мен бастамаймын дейді. Кейін жаңағы кісі бір-біріне қарап, ондай адам жоқ арамызда. Кім ол? Қайсың десе, жаңағы кісі қолын көтеріп менмін дегенде, сол имам бастамай болған. Кейін сұрайды, оның Мұхаммедтің үмбеті екенін қайдан таныдыңыз дейді. Мен оның жүзінен, маңдайынан сәжденің белгілерін көріп тұрмын деген да, жаңа поп. Сол үшін оның арамыздан кетіп қалсын деген. Кейін жаңа дау-дамай болады, ана шық дейді, ол шықпайым дейді. Ена түсін айта алмай тұр ғой. Ол жерден бір кереметті көрмейінше не істеме деп айтқан оған, шығып кетті деген, сөйле бола бер деген. Кейін анау өздерінің жаңа адамдарымен жамаат деп айтайықшы енді. Сол шіркеудің жамааттарымен жаңа арасында ол шығасыз дейді, алар шықпайым дейді. Кейін жаңағы шіркеудің басшысы жаңағы дау-дамайдың бәрінің басы, мен тоқтайық жарайды дейді. Соламай бір бітімге келейік дейді. Сөйтіп имам Бастуйымға айтады, жақсы, мен сізге сұрағым бар дейді. Сол сұрақтарға жауап бере алсаң, онда арамызда қаласың дейді. Егер жауап бере алмасаң, онда өз еркіңмен шығып кет. Келісесіз ба дейді. Жарайды дейді. Сөйтіп жаңағы кісі біреуден 14-ке шейін тізіп отырып сұрағы өзі, сондай жалғасымды сұрақ болады бірақ. Бір, екіншісі жоқ не нәрсе, екеу, үшінші жоқ не нәрсе, үш, төртінші жоқ не нәрсе, бес, алтыншы жоқ не нәрсе, осылай неше күшін алып барады, 14-ке апарып жалғасымды сұрақтың өзі, түрі сондай. Соны жауап бер дейді. Егер жауап бере алмасаң, онда ренжіме шығып кетесің дейді. Жарайды. Кейін имам Бастуй Хановқа айта бастайды. Бір, екінші жоқ деген Алла дейді. Екеу, үшінші жоқ нәрсе, бұл не? Күн мен түн дейді. Күн мен түн. Үш, төртінші жоқ деген, төрт, бесінші жоқ деген ана төрт кітапты айтады. Бес, алтауы жоқ деген бес мезгіл намазды айтады. Осылай бәрін айтып келе береді ол кісі. Осылай 11-ге барған кезде ана Юсуф алейхиссаламның бауырларын айтады. Сөйтіп жауап бәрін толық жауап береді жаңағы кісі. Мен бұл ол кітаптан оқығаныма сіздерге айтайын, мен 2012-де оқыған бұл мәселен. Кітабымда бар. Қазір есіме түскенін айтып жатырмын, имам Бастуй жайында. Кейін имам Бастуй бәріне жауап береді. Ана кісілердің бәрі қайран ана жерде. Не деген ғажап білім ана кісілер деп, бәрі ана кісіге былай әдеппен қарап мәміле қыла бастайды. Кейін имам Бастуй жаңағы поп айтады, мен сізге бірақ сұрағым бар деді. Бір сұрағым бар, соған жауап берсеңіз деді, мен шығып кетем деді. Жауап бере алмасаңыз, онда мен қалам деді. Жарайды, айтыңыз, бірақ сұрақ, мен сіз жаңағы бите 14 кезін алып бармын, бірақ сұрақ қоямын деді. Айтыңыз, жәннаттың қақпағында қандай жазу бар деп, соны айтыңыз деді. Жәннатқа келген кезде, жәннаттың қақпасының алдында қандай жазу бар. Сөз жаңағы кісі үндемей тұр, ары үндемейді, бері үндемейді. Анау жамағаты жаңағы кісінің бір-біріне қарап, сөйтіп ақырында дауыс көтере бастайды жаңағы кісіге. Жауап бер, мына алдында біздің жүзіміз жерге қарап қалды ғой. Сен 14 сұрақ қойдың бұған. Бәріне жауап бердің. Саған біреу ғана сұрақ қойып жатыр. Білмесеңіз айтыңыз десе, жоқ білемін дейді. Айтсаңыз сонда десе, егер мен қазір оның жауабын айтсам дейді, сендер мені мынамен қосып қосақтап дейді, қуып шығасыңдар мына жерден дейді. Сол үшін айта алмай тұрмын дейді. Уайымдама, біз сізбен біргеміз. Айтыңыз, сізді қолдаймыз деп жаңағы сондай сөздер айтады. Сөзі жаңағы кісі айтады, жәннаттың қақпасында ла илаха иллалла Мұхаммад Расулуллах деген сөз бар деді. Алладан басқа құдай жоқ, Мұхаммад оның елшісі деген жазу бар деді. Сөйтіп жаңағы кісінің жамағаты, ол сөз біз айтпаймыз ғой деді. Демек жәннаттың қақпасына соны сөзді айтпаған адам кіре алмай ма сонда деді. Ақиқат солай деді. Яғни соны айтқан адамдар ғана соны айтып кіріп кететін есік ол дейді, жәннаттың қақпасы. Жамағаты біз олай айтпаймыз ғой дейді. Негізінде айтпаған адам кірмей ма сонда десе, ақиқат солай дейді. Онда айтайық те бәріміз дейді. Ақиқат сол болса, яғни соңғы тұрақталатын жеріміз жәннат болса, бәріміздің өмірдегі ниетіміз, мақсатымыз соған кіру ғой негізінде. Деп Алланың қалауымен жаңағы поптан бастап бәрі сол калима шахада айтады сол жерде. Дінді қабылдайды. Сөйтіп сол шіркеуді мешітке айналдырады. Сол мешіт
тарихта тұрған мешіт ол. Сондай бір керемет болған осы кісінің өмірінде, имам Бас Умар радиаллаху анхудың заманында сол оқиғаның ішінде өз кісі болған. Сол Абу Язид Аль-Бас Умар радиаллаху анху айтып жатыр, сөйтіп маған дейді, жаңа қайттан тақырыбымызға оралайық. Маған бір пәленше жайында біреу сипатта мақтай берді дейді. Пәленше деген бар. Ол адамы көріп жолыққың келді дейді. Бар ғой солай? Сізге біреу жайында бір жақсы жаңа айтса, барып көргің келеді, жолыққың келеді, әңгімелескің келеді, әңгімесін тыңдағың келеді, не айтар екен деп. Фарайтуху қод басақа фи жихадл қибла. Сөйтіп жаңа кісіге жолықтым дейді, іздеп барып, арнайы барып, зиярат еттім дейді жаңа кісіні. Сөйтіп әңгімелесіп тұрсам дейді жаңа кісіге, қыблаға қарап тұрған жақ қарап түкірді ана кісі дейді. Жаңа барға іздеп барған әулие деп көріп іздеп барған адам бар ғой. Әңгіме барысында қайда қарап түкірген? Міне осылай құбыла болса мына жақ қарай. Сол құбылаға қарап түкіріп қойып мен әңгімелесіп дейді ана кісі. Фаражату ан зияратаху лианнаху гайру маъмун аля адаб мин адабил шариа. Фа кайфа якуну маъмунан алал асрар. Сол кезде өшірден аңмен доғарайық, айып етпесеңіз мен қайта берейін ауылыма деп айттым дейді. Сөйтіп жаңа кісі, неге қайта бересіз? Десе, өйткені сіз шариғат мәселесінде әдепсіз мәселе жасап жатсыз. Яғни шариғаттың ішіндегі сырларына, хикмет мәселесінде мүлдем әдепсіз қыласыз ба деп қорқамын, сол өшірден тоқтай салайық деп мен қайтып кеттім дейді. Яғни одан ешқандай ғылым алмаған айтып тұр, ешқандай бір білім, сұрақтың жауабында мен алғым келмеді дейді. Неге? Ол адам не істеп тұр? Әдепсіздік қылғандықтан дейді. Көрдіңіз бе, ғұламалар осыған үшін қатты мән берген. Яғни барынша әдепті адамдардан білім алуға тырысатын еді. Жақсы. Енді Алла субхана ва тағаланың мен пенден, яғни пенде Алла тағалаға әдеппен мәміле қылуымыз керек екен. Бірінші тақырып осыдан бастады. Пенде Алла тағалаға әдеп мәселесінде бірінші мәселе айюқирал ашя фи махалиха ва ясиру маха ала сайриха. Бірінші мәселе Алламен әдеп болып есептелінеді екен, біздің қазір күндегі осы болмысымыз бар ғой. Қазір күндегі жағдайымыз деп айтайық. Немесе қазір күндегі осы күндегі көріп жүрген өзіміздің деңгейіміз бар ғой. Біреу үйленді, біреу бойдақ, біреу бай, біреу кедей, біреу ауырып жатыр, біреу денсаулығы бар, әртүрлі сынақтар бар ғой. Яғни осы қалпында қабылдау бұл Аллаға деген әдебіміз екен біздің. Яғни күніге жылап сықтай бермей, шағымдана бермей, бірінші әдебі осыдан басталады дейді. Яғни біреуге ауруды берген кім? Алла ғой. Оның емін де беретін Алла субхана тағала ғой. Бірақ оны ауыртып жатыр, бірақ сізді ауыртпай жатыр. Оның ауырып жатқанда оған қайыр ғой негізінде. Яғни Расул айтады, тіпті ауырып сауыққанға шейін адамның күнәсіне кафарат болады дейді. Алла субхана тағала Ан'ам сүресінің 13-ші аятында айтады: "Валау ша'a раббука ма фа'алух фазаркум ва ма яфтарун." Алла субхана ва тағала ма фа'алу. Алла тағала сенің Раббың қаласа дейді, сендердің істеп жатқан халдеріңде осылай қалдырады, қаласа сендер дамытады, қаласа өзгертеді дейді. Демек біздің қазір өз халімізде өмірге біз ер азамат болып келуіміз, жұбайымыздың әйел кісі болып келуі, балаларымыздың болуы, немесе балаларымыздың болмауы, бұның бәрі тікелей Алла тағаланың қатысы бар екенін айтып жатыр мына жерде. Әрине пенде ақылды болу керек, тақуалықпен қазір келесі басқада айтады. Бұл деген сөз енді демек мен тағдырым осы екен деп жатқан мәселе емес бұл жерде. Яғни ауырып жатқан болсам, демек тағдырымда осы деген ол басқа тақырып. Абай атамыз айтады ғой, Алла тағала ауруды жаратты, бірақ сені ауыртқан жоқ дейді. Ол қазақ не дейді? Ауру астан, дау қарындастан дейді. Ауруды Алла жаратқан дұрыс. Бірақ ауыртқан кім сені? Алла емес деп жатыр Абай атамыз. Немесе Абай атамыз жаңа сөзін соның жалғасы айтады, Алла кедейлікті жаратты, бірақ Алла сен кедей қылған жоқ дейді. Жалпы байлық, кедейлікті Алла жаратқан. Бірақ сені кедей қылып жатқан кім емес? Алла емес қой дейді. Өзің жалқаусың, өзің жұмысқа барғың келмейді, еңбек еткің келмейді.
жүргің келмейді, барғың келмейді. Өзіне Алла мені сөйтіп жаратты енді кедейім деп айтпай деп жатыр. Немесе темекі шегесің, наша шегесің, арақ ішесің, ауырасың. Алла мені ауыртты деп айтпа деп жатыр. Дұрыс, ауруды Алла жаратқан. Бірақ сен ауыртқан Алла емес деп жатыр. Енді айтып жатқан мәселе не мәселе бұл? Демек біздің осыған дейінгі әрекет қылып жатырмыз, себебін жасап жатырмыз, денсаулығымызға қарап жатырмыз. Соған қарамай тағы бір өзгерістер болып жатқан болса, біз сол қалпында Аллаға шүкір тәуба деп біз соны сол күнде қабылдауымыз керек. Соны айтып жатыр. Бұл Аллаға деген нееміз біздің? Аллаға деген әдетіміз дейді. Бір хадис құдисте келеді. Алла субхана ва тағала айтады дейді. Ей пендем, сен бүгін ризығың бар ғой сен? Ризығың жеткіздің ғой бүгін. Бүгінгі. Сен бір жылдық ризығыңды сұрай бермесейші менен деп айтады дейді. Өйткені мен сенен ертеңгі намазды бүгін парыз атқан жоқпын ғой деп айтты дейді. Қараңыз, ертеңгі намаз парыз ғой, Алла нәсіп етсе оқимыз Құдай қаласа. Бірақ ертеңгі бір жылдық парыз болған амалдарды Алла бүгін бізге талап етіп жатқан жоқ қой. Яғни бүгін 5 мезгіл намаздың орнында болды. Сол сияқты бүгінгі ризығыңды бердім ғой дейді Алла. Міне алдың ғой енді. Ризығыңды алдың, қарның аш емес, киімің бүтін, қарның тоқ. Бүгін жақсы ғой жағдайың, алхамдулилля. Енді қалған уақытыңды енді дұрыс жаққа пайдалансайшы уақытыңды, білім ал, ізден, өзіңді дамыт. Ал ертеңгі ризығың ол басқаша болады. Ол кезде намазыңда парызы басқаша болады, ертеңгі және ризығыңда басқаша болады деген мағынада келеді. Ал біздер не істейміз? Біздер болашаққа кетіп қаламыз. Болашақтың уайым қайғысын бүгін жеп жатқандар бар. Бүгін. Әлі бір жылды жететін азығы бар адамдар бар. Бүгін шашағарып жатыр сол адамның. Уайымдап ше соны. Сен бір жылдың ұмыт дейін. Сен бір жылдың уайымды ма? Ғұлама айтады, мұсылман адам құс секілді болу керек дейді. Құс таңертең ұшып кетеді екен, кешке шейін халал әйтеуір жейтін ризық тауып, балапандарын аузына салып, қарнын қампитып, риза болып, бүгін тоқпыз деп айтады екен. Ертеңгі ода запас жоқ екен. Құстардың холодильнигі жоқ екен енді. Жинап қоятыншы. Ол тек қана аузында ғана сол несі бар, соны алып келіп баласына береді, өзінің қарны тойды, болды. Жатып ұйықтайды екен, тыныш. Ертең қайттан сол жұмысқа кетеді, кешке ризығын алып келеді, алхамдулилля. Соны ғұлама сол құсқан адамды теңейді. Демек бүгінгі халімізге біздер оны кәдімгідей қуанышпен Аллаға рахмет айтып қарсы алуымыз керек. Өйткені болашақта ғайып Алланың еншісіндегі нәрсені ғой. Біз қазір уайымдасақ, жүзімізде күлік болмайды онда. Қабағымыз еш ашылмайды онда. Ертеңінде бір апта алдын бір ай болатын нәрсені примерно есептесек қазір, біз бір-біріміз көріміз келмей қалады. Қабағым түсіп кеткен, көңіл күй жоқ. Не болды? Анау болып жатыр, мынандай болып жатыр, қымбатшылық болып жатыр, девальвация болайын деп жатыр, андай болайын деп жатыр. Қоя тұр оны. Сен бүгін жағдайың қалай? Бүгін именно. Бүгін нормально. Болды, бүгін естіп жүрсейіз, қайта күліп жүрсейін. Ертеңде жағдайың жақсы болады иншалла. Тағы да күліп жүр. Үшінші күн тағы да келе ме? Тағы да күліп жүр иншалла. Ал болашақ ол кімнің еншісіндегі мәселе? Алла субхана тағаланың еншісіндегі мәселе. Оған біз кіре алмаймыз. Алла тағала айтады хадис құдисте. Хадис құдис деген не бауырлар? Хадис құдис деген бұл пайғамбар алейхиссалам сөзімен айтылды да, мағынасы Алланікі. Сол жерде Алла тағала былай деп айтты хадис құдисте: "Мән лам ярда би қадаи, ва лам ясбир аля балаи, ва лам яшкурни фи ниъмаи, фалюрахил ман min tahti samai wa liyattakhiz rabban siwai." Кімде кім, Алла тағала айтып жатыр, кімде кім менің сынақ үшін жіберген ауруыма шыдай алмаса, басына жіберген қиыншылыққа сабыр ете алмаса, берген нығметіме шүкірлік ете алмаса, онда менің жаратқан мынау аспан жерден шығып кетсін дейді. Яғни менің территорияма кетіп қал дейді. Мына аспан жер кімдікі бұл? Алланікі ғой. Сол менің аспанның астынан кетіп қалсын дейді, басқа жаққа кетсін де, сөйтіп өзіне менен басқа өзіне құдай тауып алсын дейді. Бұл хадис құдисте келген мәселе. Сол үшін бірінші мәселе, бауырлар, біз тағдырымызға разы болуымыз керек. Әрекет жасаймыз, себебін жасаймыз, бірақ сол жағдайымызға разы болайық. Алхамдулилля.
Шүкір. Уақытша өмір. Ақырет мәңгі. Біреуден ілгері, біреуден кейін әтір. Әрқайсымыз жағдайымыз әртүрлі. Біреудің байлығы болса да, зато сенде денсаулығың бар. Сенде тағы бірдеңе болмаса, екінші жағдайың бар. Осылай ғой. Осылай. Алла Тағала бір адамға үйіп төгіп ешнәрсе бермейді. Әркімге кішкене бірдеңе беріп қойған. Біреудің денсаулығы бар, біреудің байлығы бар, біреудің тағы бір мүмкіншілігі бар, біреудің тағы көке жәкесі бар, біреудің көршісі жақсы, біреудің әкесі жақсы, біреудің қатыны жақсы, біреудің баласын жақсы қылып береді. Әртүрлі. Яғни әркімге Алла Тағала жаңағыдай күйіп кететіндей түк жоқ та ешкімде. Мына жағың болмаса, мына жағың бар ғой сенің. Сенде мынау нәрсе анада жоқ бірақ. Деген сияқты бүйтіп қарасаң, өміріңе не боласың, риза боласың. Аллаға шүкір екен ғой деп. Демек, бірінші мәселе не екен? Аллаға пенденің алдындағы әдебінің бірінші мәселе не екен? Бүгінгі болып жатқан болмысыңа разы болып жүру. Болды. Күліп жүр болды. Өткен бұл өмірде бауырлар не жоқ? Төрт құбыласы тең, уайым қайғы жоқ адам болмайды. Аятта ертең Алла нәсіп етсе, Алланың құзырына барған кезімізде иншалла жарық жүзбен баруымыз нәсіп етсін. Уәлә хауфун алейхим уәлә хум яхзанун деген аяттар көп қайталанған Құранда. Мағынасы оларға қорқыныш болмайды және үрей болмайды деген екі аяттың басын қосты. Осы аяттың тәпсіріне ғұламалар айтқан. Өткен адам дейді. Адам өткен өмірінен қорқады дейді. Алланың құзырына барған кезде білесің ғой, қалай өмір сүргеніңді, не айтқаның, бәрі көз алдыңда ғой. Сол адам не істейді екен? Қорқады екен. Және болашақ алдында келе жатқанда да үрей болады екен адамда. Міне қыс келе жатыр, қыс қалай болады екен? Анау қымбаттап жатыр, мынау қымбаттап жатыр, қалай болады екен? Үрей бар ма? Иә, үрей бар. Осы қорқыныш өткен шағыңмен болашақ жаңағыдай үрейіңді Алла Тағала екеуін қосып айтқанда, оларға қорқыныш та болмайды, үрей де болмайды дейді жәннат дейді Алла Тағала. Яғни ойды ба? Ояқтың несі, ояқтың жүйесі мына өмірдегідей өткеніңнен қорқып, болашағыңнан үрейленетін өмір емес ояқта дейді. Білесіз ба? Демек, ол сояқтың өмірдің несі екен? Төрт құбылаң түгел, уайым қайғы жоқ мәселе, ол қай жақта ғана екен? Жәннатта ғана екен. Мына өмірде ондай адамның өзі жоқ бауырлар. Патшаның да өзіне жараса қорқынышы бар, өзіне жараса үрейі бар оның да. Байдың да, кедейдің да, ғалымның да, бүткіл адамзаттың несі бар, осы екі нәрсе қатар жүреді. Өткеніңнен қорқасың, болашағында не істейсің? Үрейленесің. Үрей бар. Қалай болар екен? Біреу кәсіп бастап жатыр, қалай болар екен? Қорқып жатыр ғой. Қалай болады? Жүре ме, жүрмей ме? Енді жүргізіп жатса тағы бір сынақтар келеді. Тағы қорқады. Не болар екен? Сол екеуін Алла Тағала қосып айтқанда аятта. Уәлә хауфун алейхим уәлә хум яхзанун. Ана өмірдегі сияқты өткен шағынан да қорқпайсыңдар, болашақтарыңнан да үрейленбейсіңдер дейді. Ал мына қысқа өмірде бауырлар, ол нәрсе табиғи нәрсе, бойымызда жүре береді ол нәрсе. Абу Усман деген кісі айтады: "Мунзу 40 сана ма aqamana Аллаху Таала фи халин факарихтуху ва ла нақални иля гайриху фасақаттуху." 40 жыл болды дейді. 40 жыл болды. Мен жағдайым, мен ойлағандай Алла Тағала оны өзгертіп жақсартқан жоқ дейді. Жағдайымды, күнделікті жағдайымды. Мен бірақ сол күнімді нәпсіме қарасам, нәпсім жек көреді дейді менің өмірім. Осылай өмір сүріп жатқан күн көрісімді, күнделікті неге анада жоқ, бар, неде менде жоқ деген нәрсені ойласам дейді. Мен нәпсім жек көреді ол өмірімді дейді. Күнделікті қазір өмір сүріп жатқан күнімді дейді. Бірақ осылай келе жатқан неше жыл болды дейді? 40 жыл болды дейді. 40 жыл болды дейді. Бірақ Алла Тағала осы 40 жыл ішінде бірақ денсаулығымды да сыр бергізген жоқ дейді. Ойлаңызшы, 40 жыл бойы мен әлі формуламын дейді бірақ. Яғни мына жағым нетпегенмен, мына жағымнан Алла күш қуат беріп қойған дейді. Байқайсыздар ма? Біз бала кезімізде «Богатый тоже плачет» деген кино көретінбіз. Көресіздер ма? Байларда жылайды деген киноның атымен солай болған да. Кейін қарасақ, шынымен байларда жылайтын моменттер көп екен оларда да. Яғни Алла бір жағынан беріп қойған, бір жағынан қысып қойған. Сені мына жағынан қысып қойдың, мына жағынан беріп қойған ғой. Не дейді? 40 жылдан бері іштерім ауырған емес дейді. Тісім сырқаған емес, балтырым сыздаған емес дейді. Бірақ 40 жылдан бері мына өмірім қарапайым, әйтеуір күнделік жейтін тамағым бар, осылай келе жатырмын дейді 40 жылдан бері.
былай өзгерейін десем өзгере алмаймын дейді, әрекет қыламын дейді. Сөйтсем Алла Тағала мені 40 жыл бойы мына жағымнан байытып қойған екен дейді. Оны қазақ дейді, денсаулық терең байлық дейді қазақ. Енді денсаулығы бар адам ең бай адам ғой негізінде. Дұрыс па? Денің сауың болса ең бай адамсың сен. Ана бір кісі, бір жігіт өміріне осындай шағымдана береді екен. Неге кедеймін, неге ондай жоқ, неге машина білмеймін, неге үй соқпаймын деп айта береді екен да. И дұғасында көп айтады екен соны. Сөйтіп түсінде адам кейпінде бір періштені көріпті жаңа кісі. Түсінде. Әңгімелесе, сен ба күніге Аллаға шағымдана беретін деген ғой. Енді деп айтқан ғой түсінде. Жақсы депті. Онда депті, сен мен шығарамыз депті. Көзің сатасың ба деген ғой. Көзін қаншаға бағалайсың деп сұрады дейді түсінде дейді. Аузына сыйған айт деп айтты дейді. Ана жігіт айтады, мен айта алмадым дейді. Көзімнің көріп тұрған мынау жанарын құнын қоя алмадым дейді. Айт енді бір суманы қанша? Айта алмадым дейді. Аяғыңды қаншаға сума бағалайсың? Оны да айта алмадым дейді. Енді бар ғой сумалар, айта алмадым ешқайсысын дейді. Ол ойымдағы суманы қарасам, ол аз болып тұр дейді, аяғым алдында. Көзіме бір суманы айтайын десем, бір санды. Ол аз болып тұр дейді. Yani көзім одан да қымбат екенін мен біліп тұрмын дейді. Сөйтіп бүткіл мүшесін ана нетіп шыққан ғой мына жерде. Соңында айтты дейді, сен бай адам екенсің ғой дейді, айтты дейді. Шошып ояндым дейді. Тұрдым да Аллаға тәубе етіп кешірім сұрадым дейді жаңа жігіт. Неге? Қарасам мен шын бай адам екенмін дейді. Денсаулығым бәрі орнында. Содан кейін шағымданбайтын болдым дейді, жұмыс істейтін болдым дейді. Әрекет қылып, жұмысқа тұрып, әрмен қарай кәсіппен келетіп, Екінші әдебі Алла Субхану ва Тағаламен, яғни пенденің әдебі Алла Тағалаға «Иза ақамахуллаху фи халатин бин ахвал фала ястақируха ва ла ятлуб ли хуруж минха иля халатин ухра». Екінші әдебі пенденің Алланың алдындағы Алла Субхану ва Тағала бізді қазір болмысымызды, жағдайымызды, күнделікті өмір тіршілігімізді осылай берді ма? Енді мұсылман адам сол тағдырына разы болып, одан шығатын жолға, яғни Аллаға разы болмай шығып кетуге әрекет жасамау керек. Бәлкім соны разы болып, әрмен қарай оны алып кете беру керек. Мысалы біреу дәрігер қылды Алла Тағала. Дәрігер кім дәрігер қылды? Алла ғой, сол дәрігерлікке Алла жаңа несен жүрегіне салды. Оның істеп жатқан анау хирургтардың жұмысына сен қашып кетесің. Бірақ олар рахаттанып істейді соның жұмысын. Сол жерде отырып тамақ ішіп алады еще және де. Қарны ашып обед ішіп алайық деп. Мысалға да, демек олар сол нәрсесімен сұралады қияметте. Оны тастап кетуге болмайды. Зарплатам аз, тағы басқа деп. Бәлкім күнкөріс аз болса, тағы қосымша бір жұмыстар істеп қоюға болады, бизнес ашып қойсын, тағы бірдеңе ашып қойсын. Бірақ қияметте осы кәсіпті алуға соған берген еді. Немесе мұғалім. Балалар оңай емес, 30 бала алдында отыр, өзің балаңа кейде білім беруге нең шыдамайды сен, жүйкең шыдамайды. Енді біреудің балаларын 30 баланы жинап алып сабақ беру оңай емес. Ұстаздық қылу оңай емес. Бірақ Алла Тағала соған жүрегіне салып қойған, соны берген де ұстаздық қылуда. Ол кісі де сол әттең ұстаздықты жақсы көремін. Бірақ мына күнкөріс қиын болып тұр ғой деп тастап кетуге болмайды дейді. Содан сұралады. Ал қосымша бірақ жаңағыдай амалдар істесе болады. Міне екінші әдебі не екен? Алла Тағаланың, яғни жазған тағдырындағы болмысынан адам не істемеу керек, қашпау керек. Оны мұсылман адам соңына шейін алып кете береді. Бір күн былай болады, бір күн былай болады, бір күн қуаныш болады, бір күн қайғы болады. Кез келген адам өмірінде бар ол нәрсе олар. Әр адамның өмірі күн мен түн секілді былай жүреді. Оны былай түсінеді, шейх айтады. Иза кана азаб ла ятаманна тазавуж. Бойдақ адам дейді, бойдақ жүрген адам, бойдақ. Үйленем деп әрекет қылмасын дейді. Не деген ол? Мысалы студент істеу керек ол адам, бойдақ. Оқу керек қой ол. Жоқ, оқып жүре берейін мен, бірақ параллельно үйлене берейін мен. Деп өзің оқытқан жағдайынан қашпасын дейді ол. Мұнайқа кірмесін деп жатыр. Бұл Алланың қазір саған беріп тұрған мүмкіншілігі дейді. Сен Алламен әдеппен мәміле қыл дейді. Сен қанша Алладан сұрап жүріп оқуға түстің ғой сен.
Әкеңді көндірдің, мамаңды көндірдің, осы оқуға түсейінші мен, осыны алып кетемін мен деп. Енді оқуға түсіп алған екен, істемей көрген, енді қыздарға қырындама енді. Сен қыздармен отырма телефонды бүйтіп түнімен деп жатыр. Не істеу ол уақыттарда? Не істеу керек? Не істеу керек? Намаз оқу керек. Намаз оқып болды ғой онда. Құптан оқып болды ғой. Не істеу керек? Ұйықтау керек, дұрыс. Ұйықтау керек. Түнде ұйықтау керек, қаңғырмайды түнімен. Ұйықтау керек ол студент. Таңертең қайттан жаңа несімен білімге кірсін дейді. Енді бойдағы адам бойдақшылық өмірден қашпасын дейді. Ол сондай бір кезең ол. Енді Аллаға шүкір қазір отбасылық, бірақ бойдақшылық өмірімізді ойласа көзімізге жас келіп қалады дейді ғой, бақытты кезең екен ғой деп. Ол сондай ғой. Алла Тағала кезең-кезеңмен бір сондай қызықшылықтар беріп қойған да. Балалық шағымыз өзіне алдында бір кезең еді. Одан кейін жаңағы жігіттік шағымыз бір кезең болды. Сол кезеңде жүрген жігіттер соның қадірін білсін дейді, одан не істемесін, қашпасын дейді. Бірақ қашпасын деп жатқан жаңа әдейі ашып мысалдармен айтып жатырмын. Яғни студент па оқуын аяқтап алсын. Жақсылап оқуға уақытын бөлсін, қаққысын берсін. Кейін уақыт келген кезде, үйленетін уақыт келген кезде үйлену керек та, өзі де қашпау керек та. Жоқ, мен тағы жүре тұрайын демесін. Яғни әр нәрсе кезең-кезең келген кезде Аллаға деген әдемің болсын сен дейді. Одан кейінгі иза канал мутазаввижан ла ятаманнал фирақ. Ал үйленгеннен кейін айырылысуға асықпасын дейді. Бірінші үйленуге асықпасын, бойдақ кезде мынаның бәрін оқып ал, бір жасқа жет, үлгіресің бәрін. Үйленетін жасқа келдің ба, енді үйленді ғой, некесі қиылды. Біреудің аманат қызын алды, гүлдей қылып алған қызын мұздай қылып жібермейін сен. Енді неге асықпа сен? Енді оны жіберуге сен ешқашан ойыңа кірмесін. Оны Ғұламар айтқан, он өзің соққан ғимаратты өзің бұзба деген ғой. Иза кана фақиран ла ятамнал ғани. Бір адам кедей болса дейді, онда бай болуға армандамасын дейді. Қазір соңында ашады бәрін. Армандау деген не, әрекет деген екі нәрсе екен. Кедей адам істемесін, бай болуға былай армандамасын дейді, қиялдап. Армандаса не болады? Яғни идеясы бай болу. Ол не істейді енді? Соған әрекет қылады да, барады да, кредит алып машина болады. Қарызданады. Жағдайы одан бетер қинала бастайды ол адам. Кредит деген тегін беріп жатқан ақша емес қой. Өсіммен арам ақшаны қосып береді саған. Сен сол арам ақшаны сосын орын жауып жүресің. Сол үшін бәлкім оның баяғы күн жақсы еді, өзі де кейін мойындап қалады соңында, қиналған кезде. Баяғы күн жақсы еді мен дейді. Тыныш, уайым жоқ, қайғы жоқ. Тұр. Біреуден ілгері, біреуден кейін еді дейді. Иза кана ғаниян ла ятаманнал фақр. Егер байлыққа қол жеткізгеннен кейін дейді, адам бай болады ғой. Құдай береді өзі уақыт-уақытымен, кезең-кезеңмен ғой бәрі. Онда ол адам сол кедей болуды армандамасын дейді. Баяғы кедей күн жақсы еді менің деп. Шын байлыққа келді оған, Алла берді. Қараңыздар, Алла мен әдеп қалай болу керек пенде арасында. Яғни сен кедей болған кезде Аллаға разы бола берді жатыр. Кейін байлыққа жеткізеді ғой, Құдай сені бай қылады. Сол кезде не істемейін сен? Енді мына жақты армандама дейді. Баяғы күн жақсы еді, мына байлық деген бұл барып тұрған, бұл сондай екен ғой бұл. Бұл ондай екен ғой деп, ондай налынба дейді. Оны сол күйінде қабылда сен. Алхамдулилля, Алланың бергені деген біліммен, жол жорығымен, халал жолмен келген байлық, халал жолмен кетіп жату керек та. Онда ол жақсы болады дейді. Иза кана сахихан ла ятаманнал марид. Сау болсаң, ауыруды аңсама дейді. Анау пәленше ауырып қалған жақсы болды, мен де ауырып қалсам ғой, жұмысқа бармайтын едім мен де. Жаңағыдай больничный шығарып алып, демалып дейді. Деп ауыруды не істеме дейді? Ауыруды тілеме дейді. Сау адам ауыру тілемесін. Иза кана маридан ла ятаманнал сиха. Ауырып қалған адам сауығып қалуды тілемесін дейді. Құдай ауыртты сені, ауру келді. Өз оның сен қаласаң да қаламасында өзінің бітетін мерзім бар, оны Алла өз бәрін белгілеп қойған. Сен бәлкім осы аралықта не істейінді? Көп дұға қып ал. Кешірім сұра, ата-анаңның Құдайды кешіруін сұра,
Бізді сұра, өзіңді сұра, елді сұра. Өйткені ауру адам дұғасы қабыл болады. Айығып кеткенге шейін күнәсі кешіріледі ол адамның. Айыққан екен бар, ол процесс тоқтайды. Yani күнәсі тоқтамай кешіріліп тұрады ол адамның. Ойлаңызшы. Алла оны ауру жіберіп тазалап жатыр. Өзінің істеген қолымен, аяғымен барып істеген күнәсін Алла сөйтіп тазалайды ол адамды. Ғұлама айтқан, егер күнә мына өмірде қиыншылықпен немесе аурумен тазаланбаса, ол қияметте отпен тазаланады деген. Yani күнәні Алла Тағала отпен тазалайды деген. Ана қойдың басын құйған үйтіп аламыз ғой, микробтар өлсін деп. Сол сияқты бұл жақта адамды пешті үйтады екен. Отқа кіргізіп қойып. Ана күнәдан арылту керек адамды. Әбден бейшараны күйдіріп, күнәсі бітеді ғой. Одан кейін шығарады екен бейшараны. Ойлаңызшы. Сол үшін ауырып жатқан адам неге асықпасын? Yani жазылып кетуге асықпасын дейді. Бәлкім ол білсін, Алла Тағаланың рахматы, Алланың мейірімі түсті маған, ана пенделікпен істеп жатқан күнәмді кешіріп жатыр ғой деп, соны білу керек та адам. Сол аралықта көбірек дұға қылып қалу керек. Сол аралықта көбірек, дейді шейх. Енді армандау мен үміт деген екі нәрсе бар екен. Енді үміт деген не нәрсе? Бір нәрсені мақсат қойып үміттену деген нәрсені хуа интизорун шай махбуб таяссар лаху жамил асбаб дахила тахта ихтияр ал-абд ва лам ябқа сива ма ла ядхулу тахта ихтиярихи ай атаваккул хақ. Yani мақсат қойып бір нәрсені үміттену деген ол жақсы нәрсе. Yani үміттенеміз, болашағымыз жақсы болуын, үміттенеміз, Бірақ бұл үміт деген қашан басталады? Себебін жасап болғаннан кейін дейді. Yani бір адам байығысы келсе, бай болайын мен де, сол байлығыммен мен де қолым ұзарып, көп сауап істеп қалайын, елге көмектесейін, ағайын туысқа көмектесейін деп сол үміттенсе, онда ол үміті жақсы дейді. Жақсы болады қашан, егер ол себебін жасаса дейді. Ал жатып алып жаңағыдай армандай беру, оны ат-тамани деп айтылады екен, ол жаман нәрсе дейді. Себебін жасап атқан жоқ. Yani бай болғысы келеді, кредитке орнады. Денсаулығы мықты болса ғой, спортсмен болсам ғой дейді, темекі шегеді барып. Келмейді де бір-біріне. Yani сен айтып жатқан, алдын қойып жатқан мақсатыңмен күнделікті өзіңнің ниетің, ұстанымың келмей жатыр дейді. Сондай тамани деп екен, таманни. Тек қана сенде бір қиял сен. Ой, ондай болсам ғой, ой, мындай болсам ғой деп. Ал жаңағыдай себебін жасап барып, мақсат қойып армандау, ол жақсы нәрсе дейді. Оған ұмтылу керек адам. Бай болғың келе ме, онда әрекет жаса. Кәсіппен айналыс, қиыншылығына сабыр ет, әрекет қыл, мамандармен кеңес, жолдарын сұра. Сөйтіп әрекет қыла бер. Ғұлама айтады, есікті қаға берсе, есік ашылады дейді. Есік ашылады иншалла. Бұл жайында Пайғамбар хадисінде айтады, лайсал иман битаманни. Иман деген тек қана жалпы иман, мына құлшылық, тақуалық, жатып алып бір армандаумен болмайды дейді Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям. Қиялмен, армандаумен болмайды дейді Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям. Валикин ма вақара фил қалб ва саддақахул амал. Бәлкім ол жүрекке орныққаннан кейін сыртқы көрінісі амалмен болады дейді. Тақуа болғың келе ме? Онда жүрегіңді тазала, дұрыс нәрсені ойла. Сөйтіп не істе енді? Сол тақуалықтың жолдарын амалыңмен істей баста дейді. Yani өзің амал көрсет. Сол кезде сен жетістікке жетесің дейді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Бірақ жатып алып, арманда ондай болмайды. Және былай екінші хадисінде әл-кайс мән дана нафсаху ва амала лама баъдал маут. Нағыз ақылды адам дейді. Ақылды адам. Нәпсісін тиіп, тірі кезінде жақсы амалдарды істеп, ертең өмірден өтіп кеткеннен кейін де соның жемісін жеймін, Құдай қаласа. Деп соған амал жасайды дейді. Ақмақ адам дейді. Вал ахмақ ман иттаба нафсаху ва хаваха ва таманна алаллах. Ақмақ адам дейді, нәпсісіне беріліп, қылмысты жасап жүре береді дейді. Сөйтіп үміт етеді, ертең Алланың алдында мен жүзім жарық болады, иншалла. Мен жәннаттың төрінде боламын деп ойлайды дейді. Жоқ, ондай болмайды. Ол ақмақ дейді қанасы. Бұл хадис. Или мынандай, және бір мысалмен айтайын, түсіндірейін осы хадисті. Қазір мына біздің өміріміз, бауырлар, бұл егін егетін алқапта жүрміз. Егін егетін алқаптамыз. Көктемде егін екті, екі адам, екеуді жерді алды. Біреу көршісі егін екті, жаңағыдай бәрін орнымен, суғарды уақытысымен, арам шөптерін шауып қарады.
Жанында көршісі ол да жер алып алған, бірақ бармайды, жердің басына бармайды да, оны қарамайды да. Бірақ оның ниеті қандай оның? Құдай қаласа мен де көршімен бірге күзде комбайнды апарып тұрып, мен де орамын бидай. Кім орады бидайды сонда? Қайсысы орады екеуінің? Біріншісі ме, екіншісі ме? Сол біріншісі панасы бақтап отыр. Ол ақылды адам дейді. Ол ақылды адам жер алды, себебін жасады, дұрыс тұқым дән алды, екті, қарады, себебін бәрін жасады. Алла берекет берді, күзде әдемі бидайын орып жатыр ол адам дейді. Екінші ақымақ дейді анау. Оған Алла мүмкіншіліктің бәрін беріп қойған, бірақ тек қана анау тәмәнни деген не жаңа? Тек қана армандай беру. Жасағысы келмейді, бірақ армандай береді. Құдай қаласа менде бәрі жақсы болады. Құдай қаласа менде сен сияқты Алланың алдына барған кезде бәрі нормальный болады. Ол ақымақ адам дейді Расул саллаллаху алейхи ва саллям. Неге ол істемеген? Ешқандай дайындықсыз бара салған ғой. Ешқандай дайындық жоқ. Дайындық ол амал дейді. Міне. Демек екі әдебін өттік. Бірінші әдебі не екен? Алла мен пенденің Алланың алдындағы әдебі. Біріншісі бүгінгі осы жағдайына, бүгінгі жетістігіне разы болу. Ауырып қалдың ба, альхамдулилля. Сауықтың ба, альхамдулилля. Үйлендің ба, альхамдулилля. Үйленбейтсің ба, альхамдулилля. Балаң бар ма, альхамдулилля. Жоқ па, оған да альхамдулилля. Бүгінгі күнге разы болу. Бір жаңа айттық, разы бол деген сөз, қолыңды қусырып, телевизор көріп жат деп жатқан жоқ. Себебін жаса, әрекет қыл. Бірақ бүгінгі күніңе разы болып, күліп жүр деп жатыр саған. Екінші әдебі, бүгінгі күніңе разы болмай кет қалма деп жатыр, аны тастап. Бастадың ба, енді аяқта еді. Соңына шейін алып бара бер, иншалла. Алла сен соған дарын берді, соған қабілет берді. Дәл соның мамандық игеретіндей білім берді саған. Қанша ұстаздар жанынан жинап берді, қанша адам үйретті саған. Сол бәрін игеріп бітіп тұрған кезде, қойшы мынаны несі аз екен ақшасы деп тастай салып, ана базарға кетіп қалма деп жатыр. Мынаны істей бер. Базарға бару керек болса, базарда қосымша істете бер біреуге. Бірақ мынадан сұраласын қияметте деп жатыр. Мұсылман адам Алланың беріп тұрған нығметінен, Алланың беріп тұрған немес сынағынан қашпайды. Мұсылман адам сол сынақпен бірге Алланың құзырына үшін кете береді осылай. Альхамдулилля, Алла мені осылай тағдырыма осы кәсіпті берген екен дейді. Немесе қатынымды осындай қисық қылып берген екен дейді. Немесе қатынына торымыз жігітті берген екен деп қатында риза болады байына. Не істеймін дейді. Жарайды, әйел адам ақылды болса, кейде ақымақ еркек болуы мүмкін. Өткен плюс минус болады бауырлар. Ойлай бермеңіз, біз ғана плюспіз деп. Кейде арамызда сондай жігіттер, минус жігіттер бар. Торымыз жігіттер болады. Оның қатыны плюс болуы мүмкін да, бірақ. Бүйтіп қалыңдар ба. Екіншісін өттік, екіншісін еді, сол Алла Тағаланың бүгінгі саған берген нығметінен, сынағынан, немесе қиыншылығынан қашпайды мұсылман адам. Оны тастап кетуге асықпайды, немесе одан қашпайды. Бәлкім соған разы болады, бірақ себебін жасайды. Жаңа айтты ғой Расул саллаллаху алейхи ва саллям. Ақымақ болмайық, біз ақылды болайық. Қиыншылық келді ма, бұл қиыншылық сені шыңдайды негізінде. Кез келген қиыншылық ол саған негізінде тәжірибе. Оны сондай қиыншылық деп қабылдауға болмайды. Сол қиыншылық сені оятады кейбір жағдайларыңда. Білесіз ба? Ұйықтап жатқан жерінен оятады сен, кәдімгі көзің былай ашылады сен. Соған барып қиыншылық болмағанда мүмкін сен тағы одан да үлкен қиыншылыққа кіретін едің. Алла Тағала сол кішкентай қиыншылықты беріп сен көзіңді ашып жатыр. Сен қара жан-жанға, сұра маманнан. Сен дұрыс кетіп жатқан жоқсың деп Алла сондай ескертетін моменттер болады. Соны мұсылман адам бірақ қиыншылық болды ғой деп налынып, тастап кетіп қолын сілтемесін деп жатыр. Бұл Аллаға деген пенденің алдында әдепсіздігі бұл дейді. Әдепсіздігі. Үшінші әдебі айякуна тасарруфуху биллахи ва лиллахи ва миналлахи ва илаллахи ва хуа мақаму сидқ. Үшінші мәселе пенденің Алланың алдындағы әдебінің үшіншісі, әрбір біздің сарыптап жатқан ақшамыз болсын, уақытымыз болсын, энергиямыз болсын, кез келген мәселе бұл Алла үшін болу керек. Біреу мақтау үшін емес, айтса екен, көрсе екен емес. Пәленшенің баласы молодец екен деу үшін емес. Бұл кім үшін болу керек? Алла үшін болу керек дейді. Және уа миналлах, және сол мүмкіншілікті Алладан екендігін біліп істеуің керексің сен дейді. Сен сонда жетістікке жетуіңе саған кім көмектесті? Кім денсаулық берді? Кім ақша берді саған?
Кім саған осындай тыныш заман берді, тәуелсіз мемлекет берді? Кім осының бәрін істеп тұрған? Алла ғой. Демек, Алла үшін істе, және сол істегенге мүмкіншілік жасап жатқанда Алла екенін біліп істе дейді. Соны біл, ол Алладан келіп тұр саған. Тіке Алла саған сәттілік, тауфиқ деп айтылды араб тілінде. Яғни тауфиқтың мағынасы сәттілік. Саған сәттілікті беріп жатқан кім? Онды біліп қой дейді. Сен Алланың арқасында боласың дейді. Неге ескеріп жатырмын сен? Егер бұл әдеп болмаған кезде адам мен деген сөз аузынан шыға бастайды ғой. Енді мен енді солай енді әрекет қылдым ғой, енді елдің бәрі ұйықтап жатқан кезде жүрдім ғой мен. Жұмыста болдым, іздендім. Бала шағаның жүзін көрмегенге қанша болды. Сендер келе салып не? Дайын асыққа не анау? Дайын асыққа тік қасық дейді ма? Сондай болған адамсыңдар деп әңгіме айтқысы келеді да. Қой, тоқта сен. Өшен тоқта енді. Дұрыс, сен игеріп жатсың. Бірақ игеріп жатқан мен деп айтпа. Сен себебін жасап жатсың. Дұрыс, молодец. Шариғат айтып тұрғанда сол. Дұрыс, ізден, себебін жаса, жол ізден. Бірақ тауфиқ кімнен? Сен сияқты миллиондаған адамдар ізденді ғой, сен сияқты. Бірақ бәрі сен сияқты шықпады ғой. Дәл сенің істегеніңді көп адамдар істеген уақытында. Қазір де істеп жатыр, ертең де істейді. Сен істеп жатқаныңды. Бірақ олардың бәрі сен сияқты тауфиқпен болмады ғой. Неге? Өйткені Алла саған тауфиқ беріп жатыр. Яғни тауфиқ неге мағынасы? Сәттілік. Сен соны Аллаға шүкір деп айт дейді. Әдебің болсын дейді сен. Яғни мен деген сөз қосып жібермей деп жатыр да ол жерде. Яғни мен ғана кірістім, осы теманы мен ғана білем, мен ғана алып кетіп жатырмын. Жоқ, сен сияқты қанша адам бар өмірде. Қаншасына Алла сәттілік беріп жатыр, қаншасына бермей жатыр. Әр түрлі жағдайлар дейді. Міне осындай мойындаса дейді, ол адам шынында ол адам Алла Тағаланың алдында әдепті адам екен дейді. فإذا أردت لك حاجة من حاجات الدنيا والآخرة وأردت أن تقضي لك سريعا فطلبها بالله ولا تطلبها بنفسك. Енді біреуге бір қажеттілік болады дейді. Мына өмірінде немесе ақыретіне бір пайданы көздеп қажеттілік болған кезде ол адам сол қажеттілігін тез арада орындағанын қалайды. Сөйтіп Алладан Алладаға жалбарынып сұрайды дейді. Алла, осындай нәрсе істейін деп жатырмын, немесе ақыретіме осы мешіт соғып жатырмын, сауабы болса екен, құзырыңда қабыл болса екен деп Алладан үміт етіп, талап, яғни Алладан соны сұрайды дейді. Бірақ ешқашан өзің нәпсіңнен сұрама дейді. Яғни мен деп айтпа дейді. فإنك إن طلبتها بالله تيسر أسرها وسهل قضاؤها وإن طلبتها بنفسك صعب قضاؤها وتعسر أمرها. Сен Алладан сұрасаң ғана оған сәттілік дұрыс болады дейді. Ал нәпсіңді мен әрекет еттім деп Алланы сырып қойып өзің кіріскен деп ойлап қалатын болсаң, біріншіден ол қажеттілігің өтелмейді дейді. Екіншіден ол өте қиын болады саған. Үшіншіден Алланың алдында ол еш нәрсе емес болып шығады дейді. Ешқандай бір пайдасы жоқ нәрсе болып шығады. Не өзің пайдаланамайтын, не біреуге бере алмайтын нәрсе болып шығады дейді. Ал себебін жасап Алла Тағаладан жалбарынып сұраған кезде Алла оған берекет беріп қояды, жаңағы кәсібіңе де басқа шаруаңа. Онда ол екі өмірде де пайдасы келетін амал болып шығады дейді. Ең маңыздысы қабыл болған амал болып шығады дейді. Және ең маңыздысы сол жасаған амалыңды Алла Тағала басқаларға да сауапқа кенелетіндей қылып қояды дейді Алла Тағала. Көрдіңіз бе? Жақсы, бүгін осы үш әдебімен тоқтаймыз. Келесіде тағы қалған әдептерін жалғастырамыз реті бойынша. Демек бүгін Алла Субхана Тағаладан пенде Алланың алдында үш әдебін өттік. Бірінші әдебіміз Алла бізді қалай жаратты, осыған разы болайық. Ер адам еркек қылып жаратты ма, еркек қылып жүрейік. Әйел адам қылып жаратты ма, әйел кісілер оған разы болсын, тағдырына разы болсын. Бүгінгі ризығыңа разы бол, бала шағыңа разы бол, тыныш заманыңа разы бол. Екіншісі, сол Алла Тағаланың бүгінгі беріп тұрған нығметінен не істеме? Сен қашпа одан. Әйелің ауырып қалды ма, әйелің тастап кетпе, қашпа одан. Балаң ауырып қалды ма, балаңды тағы лақтырып кетпе, балдар үйіне апарып тастама. Әкең ауырып қалды ма, әкең жынды болып қалды ма, қарттар үйіне апарып тастама, одан қашпа сен деп жатыр. Қазақ не дейді оны? Әкең жынды болса, байлап бақ дейді. Жынды болып қалды ма, болды, сенің ісің емес ол. Ол Алланың ісі. Сен Алламен әдеп болсын сенде. Сен ол әдепсіздік қылып, одан қашатын жол іздеме. Қазақ сөйтіп айтқан, әкең жынды болса, байлап бақ. Бәлкім соған сабыр ет, Алла Тағала оған шығатын жолды өз уақыт келген кезде сен шығарады.
Бұл да көптеген хикметті жаңа айтады. Үшінші адебі, үшінші не айтты? Не істесең де Алла үшін істе, және істеп жатқан сәттілігің Алладан екенін біліп тұрсаң болды дейді. Сенің адебің сол дейді. Тамақ жеп жатыр үйде бала. Тамақты кім әкелген бала біле ме, білмей ме? Немесе балаға шоколад берді, әкелді үйге. Бала біліп тұр шоколад жеп жатыр. Мына шоколад кім әкелді десең айтады ғой бала, әкем алып келді ғой дейді. Сол сияқты сен жеп жатқан ризығың Алладан екенін біл дейді, болды. Жетістігіңді біл, Алладан келіп жатқанын білсең, сол әдебің сен дейді. Неге айтып отыр бұл нәрсе? Егер оны білмесек, біз мен деген нәрсе қосылып кетіп жатыр да бұл жерде. Мен дейміз, аузымыздан мен деген сөз шыға бастайды дейді. Енді әрекет қылдық қой, енді жатпадық қой, тұрмадық қой енді деп. Сол үшін ол Аллаға әдепсіздік басталады осы жерден дейді. Әдепсіздік қылды ма, Алла Тағала Құдай ұрады сені бір күн. Оның бәрін тартып алады сені Алла Тағала. Қосымша проблема қосып береді саған. Сен ешқандай без вариант жасап береді Алла. Сөз не істейсің айтшы, түк істей алмайсың. Сол үшін қазақ айтады, барлық бәле неден дейді? Тілден деген. О тілге ықтият болуым керек та, тілге. Сол үшін шейх айтып жатыр соны. Аллаға әдеттің алдында тіліңді байқа. Не үшін болып жатыр десе, Алла үшін болып жатыр деп айтыңыз. Кімнен келіп жатыр бұл нәрсе? Алладан келіп жатыр деп айт. Сен қалай осындай жетістікке жеттің десе, Алланың арқасы деп айт дейді. Сол осының бәрін Аллаға, авторын Аллаға ала берсең дейді, сенде Аллаға деген әдебің жақсы екен дейді. Алла Тағала одан арттырып бере бермесе әрмен қарай, оны кемітпейді дейді.